Assalamu alaikum dostlar, kallarınız kalay. Sizlerin bir gelettiğinde Jiger İlyas, Yelda Eljurtar İlyas Travel deydi. Kalay özlerinizden bayla, solay atasanız da boladı. Al bizde bugün bir sabır şahsı suhbat olayın deyip tur. Sizlerge özündük bir paydasını beret deyip oylaymız. Yani bugün suhbat bizde Dastan Mırzamen. Biz şimdi Dastik deyimiz, dostumuz olanın kelim. Dastan Nello деп атап жатып, я. Сондан бұл кісі енді Америка барып келген, өз келгеніне бір жылдай уақыт болды. Яғни, сол Америкадағы опытымен қалай барды, барам деуші жастарға бауырларымызға сондай мотивация болсын деп, үлгі болсын деп, сұхбат арқылы кішкене жол көрсетейік деп осы сұхбатты ұсынғалы отырмыз әдеттегідей. Ал, Дастан мырза, қош келдіңіз. Қалай, сіз дейік па, сен де берейік па? Сен де берейік. Сен де берейік, я? Жақсы, күнде сен де жүріп қойдыңыз. Жақсы, Дастик дейін ба, Дастан дейін ба, Дастан мырза дейін ба, әлде Дастан Нелло дейін ба? Дастан дейін ба. Дастан, Дастан, Дастан. Біріншіден көп көп рахмет сұхбатқа келісім бергеніңе. Ана жерден дос болсақ тағы, не болсақ тағы кейбір кісілер ұялып жатады, қысылып жатады, иә, отказ береді жаңағыдай деген сияқты. Сон тағы бірнеше достарымыз бар алдағы уақыттарда енді шығып қалады, өзіңіз білесіз ғой ол сұхбаттар, бірақ дегенмен де сол ұялып қысылып жүр әлі, қашан келіп күтіп жүрміз, иә. Так, сол көп көп рахмет біріншіден. Екіншіден жалпы бұл сұхбаттың енді мәні қандай, кімдерге арналады бұл сұхбат, соны өзің бір айтып жіберсең. Бұл сұхбат дегенде мен ойлаймын, өзім Америкаға барам, өзімнің жауапкершілік ала білген адамдарға және де өзінің инвестиция сала алатын адамдарға және де тәуекелге бара білетін адамдар үшін арналады деп ойлаймын өз басым. Яғни болашағын өзгерткісі келеді, иә, болашағын өзгерткісі келіп, өзінің болашағына үлкен деген көптеген өзгеріс енгізіп, өзінің бүгінгі положениесіне жаңағы қанағатты зона комфортада болмай, зона комфортадан шығып, өзінің болашағына бір үлкен өзгеріс енгізгісі келетін адамға арналады деп ойлаймыз. Өсем дамим деген жастарға. Иә, дамим деген, өсем деген жастарға. Жақсы, жақсы. Ал жалпы енді пластик бәріміз аспаннан аяғымыз салбырап осындай болып келе қалған жоқпыз ғой, иә. Бәріміз қазақтың баласымыз, мысалға анадан туылдық деген сияқты. Кішкентай кезіміз бар мысалы, сондықтан бәрі мектеп кезінен бастайық. Енді қоғамда мынандай бір стереотип бар ғой, бір белгілі бір жетістікке жеткен адамдарды мысалға ойлайды, ол бала кезінен бастап андай қабілетті, болмаса керемет оқыған, немесе жаңағы қызылмен бітірген деген сияқты, иә, стереотиптер бар. Бірақ оны бұзып жарып жататын жағдайлар да кездеседі жалпы, оны өзіңіз де білесіз, жалпы көрермендер де барлығы барлығы біледі. Сонда енді бұны мен айтқым келіп отырған, мектеп кезінен бастасақ, мектеп кезінде қандай оқушы болдыңыз, иә, мысалға университет кезінен бастасақ, университет кезі қалай болды деген сияқты. Мектепке тоқталайық. Так, бірінші мектептен бастасақ, енді шыны керек мектепте енді двоечник болдық. Мектепте самый последний партада отыратын, біз болашақта класс составын көрсетсе сіздер айтып беретін шығар, өздері куәгер болып. Және де мектеп кезіндегі ең қызық жері мектепте партада всегда соңғы отырғанмен қоса еще мұғалімдеріміз біздің үшінші төртінші класс оқып жүрген кезде бізді мені алып бірінші класстан апарып қоятын. Суреттегі ма? Иә, суреттегі апарып қояды. Апарып қояды, типа сен дұрыс оқымайсың, типа адам болмайсың деген шығар, может. Соны всегда мектепте соның последний адам болып мектепте шығатын еще. Өйткені постоянно сабақ біткеннен кейін көбейту кездесін жаттатып соңғы қылып соңғы қалдыратын бізді балаларды. Сол кезде жылап соңғы қылып шығады мектепте ішінген. Сол мұндағы енді суреттегі негізді бір айтып жүрсем болады. Әрине. Иә, мына суреттегі балалар өзінің кластастарым бізді алтыншы класс оқып жүрген кезде именно двоечниктар деп үшпен екімен үшпен оқитын балаларды бөлек суретке түсіріп алған болатын да мұғалімдер ше. Сол кезде түскен болатын, сол себептен естелген. Сол себепті мектептегі жағдайымыз өте мүшкіл болды деп айтсам болады. Өте нашар оқыдым. Двоечниктің двоечнигі болдым деп айтсам. Университет? Университет. Жоқ, енді университет нормально оқыдым деп ойлаймын өз басым, өзіңіз білесіз ғой, бірге оқыдық бір универде. Бірақ мектептегі бір болған өзгеріс мендегі ол тоғызыншы класста болған өзгеріс өзімде. Мектепте ешқандай қызығушылық болған жоқ сабаққа мүлдем. Сөйтіп тоғызыншы класс оқып жүрген кезде біздегі тарихтан мұғаліміз ауысады, жаңағы Раушан деген мұғаліміз болды. Раушан деген мұғаліміз ауысып, оларды асып келген мұғалім болатын болдым. Сол кезде бізде өмір жалпы екіден үштен көз ашпаған көз ашпаған бала едім осы кезде. Сол кезде сол мұғаліміз бізде ана тоғызыншы класс естеріңізде бар болса, ол бірінші дүниежүзілік соғыс жайлы болатын. Жаңағы Германияның штрифтен жоспары, яғни через Бельгия арқылы неге Францияға басып кіру, вот сол жайлы история болды. Сабақ
сол сабақты айтып берген болатын мұғалімімізге. Жаңа ауысқан жаңадан келген мұғалім сол кезде маған алғашқы күнделігіме 5 болған болатын. Алғашқы 5 болды күнделігімдегі. И сол нәрсе мен өмірімді өзгертті деп айтсам болады. Бір болашақта университетке түсіп кетуіме де бір үлкен әсер септігін тигізді. Себебі ол кісінің қойған бағалары 5-тер, яғни маған шабыт оятты да оқуға. Ал жаңа тарихқа деген қызығушылық оятты. Сол себепті сол кезден бастап менде бір рет 5 алам, сабақ айтып беремін, екінші рет сабақ айтып беремін, тағы 5 алам. Сол мен ана қызығушылық оянып кетеді ғой мектепке. Тарихта, мектеп кезінде тарихқа не өте қызығушылық оянып. Содан оқыған болатынмын сол кезде 10 жаста. Бірақ шыны керек енді ол мұғалімімз кеткеннен кейін 10-11 жаста ондай бір шабыт болған жоқ. Біреу жаңағы тұрсынбек қабатов айтпақшы жаңағы ұбт, яғни ол бір күндік төңкеріс дейді ғой. Соны өткердік өзімізде 2012 жылда. Сол кезде шыны керек біреуге бір біреу үшін тапсыратындай болып барып тапсырған болатынбыз да. Дайындалған жоқсыз? Иә, дайындалған жоқпын. Дұрыс, мүлдем дұрыс айтып болған жоқ. Содан менде бір орыс тілін алып тастаған 59 балмен шықтым. Бәсе, сөзіңіз аузыңыз ғой. Бәсе, мен неге бір жас үлкен болып менімен бірге оқыдың? Иә, сол ғой. Шын мен өзім жалпы 94 жылы болғанмен 95 жылы балармен оқыдым. Келесі жылы дайындалып қайтадан түстіңіз? Иә, бір жыл дайындалып қайтадан түстім. Бір жыл енді дайындығым жайлы. КазГУ-ге? КазГУ-ге, иә. КазГУ-ге түстім. Өзімнің қалай дайындалғанымды айтып жіберейін қысқаша, иә. Жалпы сол 11-ші класс бітіргеннен кейін енді түсінікті болды да, уже оқуға түсе алмайтынмын, грантқа түсе алмайтынмын да. Бірақ сонда да конкурсқа салып көрдік жаңағы немізді, балымызды. Конкурста уже түсінікті болды, оқуға түсе алмайтынмын. Сосын мен өзім туған ағам бар, жақсы ағам, үлкен бір өмірін алып берген өзгерістер көп. Рүстем деген ағам, сол ағамның маған айтқан ұсынысы ол басында оқуым төлем деген деді, платныйға. Бірақ оған кейіннен өзімде ол кезде 3 баласы бар, бірнеше кредиттері бар, сосын төле алмайтындай болды ғой деймін. Сосын айтты, дастан ренжімен мен саған қазір төле алмаймын, өйткені жағдайым келмейді. Бала шағам бар, сен өзің бір жыл қалып дайындалып, грантқа жаңағы ент-ға дайындалып, бір жыл қалып дайындалып, бірақ түсті де, қайтадан тапсырып көрді. Сол кезде өзім үшін шын керек ол қорқыныш болды бір жағынан шын керек. Бірақ ол да мен ойлаймын, тәуекел болды деп ойлаймын, үлкен тәуекел. Сөйтіп жүрген кезде жасым 18-ге толған болды, сіз права алып ішіне машинада жүрген кезім. Содан кейін мамам тұрды да бір күндер шешем алды да мені неге алып барды. Әттек кезет деген бізден бір курс бар, ағында дайындайды, ент-ға дайындайды. Университетке дайындайды? Иә, университетке жаңағы, яғни ент-ға дайындайтын курс, соған мен жазған болатын. Шешемнің сол кезде жинап жүрген ақшасы болатын, өзі жинап жүрген бүкіл ақшасын алды да, соған салып жіберді. Былай айтқанда сол жерге түстіңіз, дайындалдыңыз бір жыл? Иә, сол жерде бір жыл бойы дайындалдық, бір жыл бойы шын керек кітапхананы, ұлттық кітапханамен таныстырған болдым, ағам алғашқы рет. Абай Абылайханның бойындағы ұлттық кітапханамен таныстырған болатын ағам. Шын керек өзім енді өмір мектепте оқымағаннан кейін ана жердегі оқып жатқан кітап оқып жатқан адамдарды көріп өзім шоке болдым. Шын керек қалай адамдар бар екен ғой. Иә, оқитын адам бар екен вообще ондай көрмеген ғой ондай түрі. Бірақ соған бір жыл бойы қалып дайындалдым. Сол кітапханамен танысқаннан кейін өзі бар жоқ төрт ақпан болғаннан кейін соған өзімнің бір жауапкершілік алдым деп ойлаймын. Бір жағынан әке шешемге ақша құйды и өзім жауапкершілік алып сонымен бір жыл бойы таңертең сағат 9-дан кешкі сағат 6-ға дейін кітапханадан шықпай дайындалдым бір жыл бойы. Соның жемісін сол 2013 жылдары оқуға тапсырған кезде сол жемісін жедім. Грантқа қазір өз күшіммен түстім сол кезде. Америка енді Американы былай тұрған кезде қазіргіде былай тұрған кезде кішкене қиынырақ түстіңіз ғой жаңағы талпыныстың арқасында. Иә, талпыныстың арқасында түстім. Бұл жердегі формула сіз айтқыңыз келіп отырғаны өмірімді өзгертемін деген талпыныс керек. Төрт период дейсіз ғой былай айтқанда. Иә, тек қана алға өзінің адам бірінші шын керек тәуекел бар жерде жалпы не беріледі тәуекел болады да. Әке шешем маған инвестиция салып ол үлкен тәуекел, ол кісілерде мысалы ешқандай гарантия жоқ қой. 100% ешкім гарантия бермейді, ол мен ары қарай оқып кетіп өз өзіме жауапкершілік алып кеттім ол жерде біріншіден. Әке шешемнің инвестициясынан бөлек содан нәтиже шықты ма деп. Ал Америкаға барамын деген ой қайдан пайда болды? Соны айта кетсек. Америкаға барам деген ой енді ең қызық жері Америкаға барам деген ол ең бірінші ой. Ол ағылшын тілін кішкене үйреніп сәл біле бастаған кезде болды менде. Оны тағы да мектепке оралу керек болады ол үшін. Өйткені ең бірінші менің английский вообще ноль болдым ғой. Постоянно коридорда жүрдім мектебім. Енді Оразгүл деген мұғалім болатын маған ағылшыннан беретін. Сол кісіге айтып рахмет. Маған ана жатқа сөздер жататқан болды. May I come in деген, яғни кіруге рұқсат бар деген сөз. Сол сөзді ғана білетін да. Университетке дейін. Иә, университетке дейін. Иә, ол байқады университет. Сол мектепте жүрген кезде сол May I come in ғана білетін. Шыны керек, өйткені кіруге рұқсат бар деймін, всегда коридорда жүреді, уақытым бар, всегда көшеде жаңағыдай мектепке кешігіп келемін, ағылшын сабағым сол себепті сол сөзді ғана жаттаған болатын да, мұғалім жаттатқан болатын. Сөйтіп жаңағы бір жыл қалдым ғой, айтып жатқандай бір жыл қалып, ент-ға дайындалып жүрген кезде ағам айтқан болатын, дастан бір жыл қалып жүрген кезде
параллель англиский тілді үйреніп алды. Сосын жарайды дедім де, сол уақытта ағам алады мені, бірім деген бір ұстаз болады, сол кісіге индивидуалды сабаққа оқытуға жібереді мені. Яғни ол 2013 жылдар үшін ол кісіге айына 20 мың теңге төледі, период төледі, 20 мың теңге. Ол сол 2013 жыл үшін 20 мың теңге деген өте қымбат ақша болатын да. Иә, индивидуалды оқыту. Сөйтіп бардым, оқыдық. Оқу барысында шыны керек, не то что грамматика, не то что андай сөздік қорлар, маған қарапайым жаңағы я, он, она, ты, мы деген сөздер бар ғой. Мен жаңағы he, she, it, they, we деген сөздер. Сол сөздерді жаттата алмай кеттім ана кіші маған. Жаттата алмайды, ананы айтады, жаңағыдай жаттата алмай зау болады. Жаңағыдай абай атамыздың несі бойынша жаңағы қара сөзінде бар ғой, баланы либо алдап оқыт, немесе қинап оқыт деп ше. Сөйтіп алдап көрді, мақтап көрді, өтті деді, қинап көрді, өтті деді, зау болды. Оқыта алмады сосын. Оқытпайын деді ма? Иә, оқыта алмаймын деді, саған ренжіме деді сосын. Мен өзімді айттым, что-то не про меня, не для меня, өйткені ол үшін жаралмаған деп ойладым өзім шыны керек сол уақытта ше. Сонымен мектеп бітіріп тұрып қой. Мектеп бітіріп, сонымен университет қабырғасына келдік. Ол кезде тағы жоқ ағылшынша. Ағылшынша тағы ма? Айналып келіп жаңағы ағылшын тілі қайтадан алдымда шықты. Алдыңда шыға берді ма? Иә, алдымда шыға берді. Сол кезде өзім есімде бар болса, жаңағы бізде ағылшын сабағында мұғалім затын еді. Бірінші екінші сабақ. Малика апай ма? Иә, Малика апай. Жоқ, одан бұрын бізде Саня болу керек, бір апай болды. Гүлжайна деген. Гүлжайна апай болды, иә. Сол кісі қатал. Иә, сол кісі қатал деген ағылшынша түсіндіреді ғой. Иә. Мен вообще бір сөз ұқпаймын маған. Өзім жылқылаймын кімді. Жігерді. Сол кезде бір мынандай қызықты оқиға болды, достар, айта кетейік. Мен де ауылдың баласымын, қарапайым ғана. Ағылшынша түгілі менің орысшам мүлде жоқ болатын айтқан кезде ноль. Сосын бізде ағылшын және орыс тілі сабағы болады, университетте оқыған кісілер барлығы біледі. Орыс тілі сабағында мен дастан намазлаймын. Не деп жатыр деп жылқылаймын дастан, екеуміз бірге отырамыз ғой. Ал ағылшын тілі сабағы болған кезде дастан мені намазлайды. Не деп жатыр деп. Сондай болды, иә, сондай болған болды. Иә, шынымен де анау не деп жатыр түсінбейміз ғой, түсінбегеннен кейін. Мен кімге жігер өзің айтамын. Жаңағы Алина Афанасьевна не айтып жатқанын өзі түсінемін, бірақ түсіндіре алмаймын деп ше, өйткені өзім. Менде мысалы ағылшыннан кішкене маза болды. Дастанда мысалы орыс тілінен жақсы маза болды. Содан кейін бір біріне де сұрайтын сол кезде. Сосын ары қарай ағылшынша қалай үйрендіңіз, қалай барамын деп шештіңіз? Ағылшынша үйрену енді қызық болды шыны керек. Ең бірінші ол қыстың кезі екінші курс оқып жатырмыз. Бізде ағылшын тілінен экзамен болды. Экзаменде отырмыз. Дастанда сөздік қоры жаңағыдай. Мейкенің сөздік қоры бар, что? Басқа ешнәрсе жоқ. Сонымен ағылшын тілінен отырып, қысқа экзамен болды семестрді. Қысқа семестрді экзамен тапсырған кезде сол алғанда жаңағы экзамен емтихан оқиғалары алғанда қазақша, яғни ағылшынша шрифтпен қазақша толтырып жүремін ғой. Америка табиғат жайлы тақырып келеді. Соны алғанда сөйтіп толтырып жүремін ғой қазақша. Қазақшаға жазып жіберемін. Сонымен шапшыдыңыз? Арасында ше Мейкамен қосып қоймын ішіне арасында. Мейкамен қосып қоймын енді. Білетін бар сөзім сол ғой ішінде. Сөйтіп алдық та енді лета қалдық сол жерде. Жаңағы өте алмай қалдық, экзаменге құладық. Сонымен тұрады да жаңағы қойғасың үйрену керек екен дедім. Жоқ, енді өйтіп айтқан жоқпын шыны керек, мен өзім. Енді бірақ үйдегілер енді кішкене көңіл күйлері түсіп қалды ол кезде, өйткені енді гуманитар мамандық болғандықтан менде кішкене сабақ жақсы еді, стипендия алып жүреміз ол уақытта. Сол уақытта енді үйдегілер кішкене қапаланып қалды ішіне көріп бағана. Бір сабаққа бола жаңағы лета жазалық болған. Былай айтқанда жалко, иә? Иә, жалко болды енді жаңағы үйдегілер. Соны ағам тұрып тұра. Сөйтіп бірге алдық қой сол кезде. Сонымен кім жаңағы Рүстем деген ағам алып та, дастан в общем мына былай болмайды, мына тілің болмайды, ағылшын тілін үйренесің. Сен Санжар деген кісіге екі аптаға ағылшын тілін курсына жіберемін деді. Яғни екі апта бойы жат. Ұзынағашқа. Иә, ұзынағашқа жіберді. Жаңағыдай таңертеңнен кеш батқанға дейін осы ағылшындықта тек қана екі апта оқисың деді. 10 сағат. Күніне 10 сағат оқисың деді. Сөйтіп барып ол кісіні енді шыны керек Санжар ағам мысалы өзіміз бұрын сырттай танитын да, жазушы ғалым кісі деп танимын өзім. И сырттай кішкене қорқақтадым шыны керек ол кісіге баруға ше. Енді білмейсің, не қайтырмен барасың енді жаңағы мейкамен басқа ешнәрсе білмейсің ба. Сөйтіп ағама тұрамын да айтамын, бармай ақ қойшы жаңағыдай, ну жаңағы бармай қойсам қайтеді деп. Ағам айтты, жоқ, барасың, бастап ақ қойшы, барасың, екі апта жатып оқисың деді. Сөйтіп ағам қинап апарды жаңағы абай атамыздың бағана қинап оқып мектебін қолдады сол жерде. Сөйтіп барып екі апта бойы оқыды. Ағылшын тілі шыны керек екі аптада қатты сай әрекеттім деп айта алмаймын. Бірақ өзі жаңағы Бурова деген кітап бар, соның 100 қадамнан тұрады, яғни соның бір 40 қадамын бітірдім. Жартысына таяу. Иә, жартысына таяу бітірдім. Енді ана Санжар аға бір жағынан енді былай айтсам в шоке болды да мен деген андай қазір оқып жүрген бала қалай ағылшын тіліне бірде бір сөз білмейді деген нәрсе. Е, нөл вообще алфавиттен бастап кәдімгі ABC деп ше. Такой алфавиттен әріптерді білмеймін, жаңағы H H-ты оқып жүрген соң жаңағы here, there деген сөздер бар болса здесь, там, иә, here, there деп жүрген адамдарымыз ғой сол кезде. Сөйтіп жүрген кезде
сөйтіп екі апта оқыдым Санжараға да. Екі аптадан шыққаннан кейін уже алдағы уақытта 4 ай уақыт өтті. Одан кейін уже біз 3-ші курс бітіріп жатырмыз сол уақытта. 3-ші курс бітіргеннен кейін менде өзімде бір ой туды. Жалпы өзімде күнделігім бар еді. Күнделігім жазатын сіздер ағылшын оқиын, ағылшын үйренем, шетелге барып оқиын деп арманым болды да. Жаңа шетелге барам, магистратура оқиын деп сөйтіп армандаған бір дәптерім бар. Армандаттым соған. Үшінші курс бітіріп жатқаннан кейін өзімде іштей бір қазір болады. Іштей бір бум дейді ғой, іштей бір бум болды, что нет, маған ағылшын тілін оқып үйреніп алмасқа осы бір жыл бойы неужели мен оқысам, жаңағы үш ай бойы оқысам, үш айлық каникул келе жатыр ғой енді үшінші курс бітіріп жатқаннан кейін. Үш айлық каникулда анадары міне бітіріп алмасқа деген ой туды өзіме жаңағы кітапты оқыған екен. Сөйтіп сол кезден бастап кітапты өзім қолға алдым. Сөйтіп жаңағы Санжар ағамызға тағы одан бөлек тағы да екі рет бардым курсқа. Екі апталық курсқа 75 мың теңге. Сол кезде біз Америкаға кетіп барды ғой, иә? Ол кезде сіздер, иә, ол кезде сіздер Work and Travel, жоқ, ол емес. Work and Travel алдында болған жағдай болды. Значит, екінші курсқа тапсырып тұрған шығар болды. Иә. Сөйтіп баламды үш айлық каникул бойы таңертең сағаттар, түскі сағат 12-де тұрамын. Сөйтіп таңғы 6-ға дейін оқитын, яғни күні 16-17 сағат оқимын тоқтамай. Күні 16-17 сағат оқып, английскийді бір үш айлық каникулдың ішінде ана кітапты полный бітіремін ғой, бір кітапты жаңағы Буруға деген кітап айтып кеткен. Сол кітапты полный бітіремін, яғни полный грамматика бітіремін и жаңағыдай бір 1000-ға жуық примерно сөздік қор жинап алам. Сөйтіп ағылшын тілімді кәдімгідей жақсартып алдым. Сол кезде мен ағылшын тілімді үш айда. Иә, үш айда жақсартып алдым. Сөйтіп күніне сол кезде ана Санжар аға деген сұрайтын жаңағыдай английский оқу барысында жалпы неше сағат күніне оқыған дұрыс деп. Ол кісі айтатын маған өзім дастан көшедегі сайрап жүрген адамдарды көрсең ойлап қалған ғой бірден сүйреп кетті олар. Минимум күніне 5 сағат уақыт арнайтын деп ше. Сөйтіп өзім сол сәттен бастап 5 сағат уақыт арнайтын болдым ағылшын тілін үйренуге. Солай бастаған болатын ағылшын тілін үйренуге, иә. Жақсы. Ағылшын солай үйрендің, мысалы Америкаға барып. Енді сол ағылшын тілін үйреніп болғаннан кейін менде уже Америкаға бару ой идеясы туды. Жалпы шетел көргім келді шын керек. Соны Америка өзіміз бәрімізге популярный ол кезде. Казгуда оқимыз, Казгуда өзіміз білетініміз айтып, Work and Travel деген бағдарлама естіп алғанбыз. Work and Travel бағдарламасымен бір сол бағдарламасын барып ойға туды, ой туды. Өзіміз бірге жоспарлаған болатынбыз, есіңде бар болса. 2015-2016 ауған жылдары, иә, 2016 ауған жылдары. Сөйтіп енді сол жерде оқиған айта кетсем, енді Америкаға барудағы алғашқы негізгі отказ алмай жатып отказ деп айтамын. Біреулерге мынадай визаға кіріп отказ алуға мүмкіндік болса, мен даже ондай отказ алуға мүмкіндік болған жоқ шыны керек. Өйткені мен Work and Travel-дан барамын деген кезде жаңағы туған ағам бар ғой сен деген. Соны ол кезде американский компанияда істейді ағам, жаңағы долларым зарплата алады. И сонымен ойладым, что ағам спонсор болса и маған қаржылай көмектеседі деп. Есімде бар болса сол уақытта еще доллар көтеріп кеткен. Қуандырып кетті, екі есеге қашты. Екі есеге, өте қатты көтеріп кетті, доллар прям ракета болып шыққан болатын. Сөйтіп ағам айттым, Рүстем, мен Америкаға барғым келеді, жаңағыдай неге барып, визовый центрдің ол центрге алып бардым Work and Travel-ға. Сол жерге барып айттым, что барғым келеді, осында маған ақша керек, в общем, қателеспесем, 3000 доллар дай ма, 3700 доллар дай ма, сондай бір сумма шарт берді. Иә, сондай сумма шарт берді. Сосын ағам тұрып айтты, дастан ренжіме, өйткені қазіргі уақытта өзің көріпсің, қазір доллар көтеріліп тұр. Өзімнің 4 балам бар, ол кезде жағымда 4 баласы бар. 4 балам бар, бәлемде кредитім бар, мен саған төлей алмаймын. В общем, ренжіме деді маған ше. Сол сәттен бастап өзіңе сен өзіңді алып шыға. Ағаң мен қарап екі жақ тартты деді. Сөйтіп ағам тұрды, жаңағыдай сөйтіп айтқаннан кейін менде кішкене ағама ренжігендей сәл болдым енді. Өйткені наивныйсың ғой кезде, ойлайсың, что бәрі бір адам саған бүкіл ақшаның барлық жанын бір дайындап беру керек. Иә, кішкене ренжігендей болдым. Бірақ уақыт өте келе сол жерде жаңағы Work and Travel-ден бара алмай қалдым сол уақытта. Мен бара алмай қалдым. Сендер өздерің ұшып кеттіңдер кім екенін. Кенжекең ұшып кеткен болатынсыңдар ол уақытта Work and Travel. 2016. Иә, 2016 жылдар. И өзімді бір қалып қойған адам ретінде бір бір мотивациялық уже артқа тоқырау болды да менде кішкене шіне ағылшын тілін оқуға да уже желание қашып кетті шын керек сол кезде кішкене сәл тоқырау болды. Айналып келген кезде қайтадан жаз мезгілі келді ғой енді уже сол кезде ойладым маған так бұрын өзім отказ алып тұрмын ағамнан отказ алып тұрмын ғой жаңағыдай енді төлей алмаймын деді енді не істеймін яғни значит маған ең бірінші мен нені дұрыс істедім деп өз өзіме үш сұрақ қойдым нені дұрыс істедім мен дұрыс істеген нәрсені ағама көрсеттім ниетімді білдірдім да америкаға барғым келетін ниетімді білдірдім. Ал нені дұрыс жасау керек деген сұрақты өз өзіме қойған кезде яғни мен ол жерде америкаға бармай жатып
өз ақша жинау керек. Хотя бы стипендия жинау керек, немесе қосымша жұмыс жасап ақша жинап барып барған керек еді. Тым болмағанда белгілі бір процентін, иә. Ау, тым болмағанда белгілі бір процентін деймін де, сол ақшаны. Иә, ақшаны бір хотя бы 20% жинасам да, мен аға функционалды жағдай болар еді, болар еді деп ойлаймын да. Сол себепті, сол жердегі ағамның көмектесе алмаған себебінен енді өзім ойланып, сол ойлар туған ғой, жаңа айтып атқандай. Үшінші сұрақ өзіме, енді қандай сабақ алдым деген өз-өзіме сұрақ қойдым. Бұл жерде мен сабақ алдым, яғни мен өзім жұмыс істеп ақша жинап барып бару керек. Жауапкершілікті өзіме алдым. Е, өзіме алдым, өйткені жаңағы визаға кірген кезде өздеріңіз білетін дейді. Жаңағы 50-50 ғой енді, виза алу алмау. Так что рисковать етейін дедім, не де болса тәуекел жасайын. Бірақ тәуекелді өзім жасайын дедім, әкешемді қинамай қояйын дедім, жаңағыдай ағамды қинамай өзім жұмыс жасайын деп. Ол уақытта уже біз 4-ші курс уақыты бітіріп жатырмыз, 2017 жылда. 4-ші курс бітіріп жатқан момент, ол кезде сендер уже 2-ші рет шығып кеттіңдер ғой неге? Америкаға. Иә. 2017 басталғанда. Иә, 2017 басталған кезде. Сосын саған бір идея айттым, бұл идея бізде де болды, есімде болса. Тым болмағанда Қытайға барайық, Қытайға барып оқиық. Ол енді шетел ғой. Ол жерінде бір алатын бір дүние болады, иә? Мысалы, грант болды жерде, стипендия болды мысалға деген сияқты. И сен ол жерде Қытайға тапсырасың. Сонымен жаңағы біздің айтуымызбен. Иә, біз иә бірге жаңағыдай. Бірге бардық қой сол компанияға. Иә, компанияға бірге бардық. Бірақ ол жерде тоже кішкене контракт болды, сонымен жеке бір кісімен жұмыс істедім да. Иә, бір таныс арқылы шықтық Қытайға баруды. Қытайға барып, сол жақта негізі тоже ағылшын тілінде оқып, ағылшын группасына түскім келді Қытайда. Ол жақта естіп алғанмын, жаңағы стипендия бар, не бар деп естіп алғанбыз. Иә. Қытайға тапсырамыз деп тапсырамыз. Жаңағы тапсырдым, документтерімді өткізіп қойдым. И сол уақытта біз 4-ші курс бітіріп жатырмыз. 4-ші курста біз июнь айы кезде, июньнің 7-сі күні есімде бар. Маусым 7. Иә, маусым 7. Сол кезде сендер Америкаға кетіп қалсың да, жоқ қой, өзің оқу бітірмей жатып тастап кетіп қалдың сразу. Оған мен де, мен сол кезде оқу бітіріп жаңағы диплом қорғап отырған едім. Диплом қорғай салдым да, бірден ала көрге кетіп қалдым. Так, кешіріңіз, осы жерден бір сұрақ. Қытайдан ответ келді. Қытайдан ответі ма? Иә. Ол ала көзде жүрген кезде келді. Былай бірақ түсіндім, что ол жақтан үміт жоқ екен, иә? Иә, ол жақта енді шыны керек Қытайға мен бара алмай қалдым, өйткені... Үміт жоқ екенін түсіндің, анау кісілер енді сол жерде өзі оқып жүрген студент қой айтқан кезде. Иә. И ол түсіре алмайтынын, енді көп қолынан ештеңе келмейтінін түсінгеннен кейін ала көрге кеттің. Не үшін? Америкаға? Америкаға бару үшін визаға, жаңағы неге, визаға тапсыру үшін. Ақша жинау үшін. Ақша жинау үшін, Америкаға кету үшін. Сүрекке тоқталайық. Мынау археология, тарих факультетінде оқыдық. Археология, одан кейін бізде Алакөл басталады екен. Ал, Алакөлдегі жұмыс. Енді Алакөлдегі жұмысымыз енді қалай айтсам болады. Данияр деген дос болам, өзім класстасым, бала кезден бірге өскен. Жалпы археологияда бірге болғанбыз, осы неге Алакөлге мені өзім қасына тартты. Иә. Жаңағы айтып отқандай, ағам отказ бергеннен кейін маған жұмыс жасау ой туды ғой енді. Сөйтіп аламын да, мен ағам айтамын, ағам деп қой, Даниярға айтамын. Данияр жаңағы мен Алакөлге жұмыс жасаған кезде официант болды деді. Сөйтіп ол дос болған күлді енді, өмір өйткені өзім өмір жұмыс жасап көрмеген, мен үйдің кенжесімін. Өйтіп жаңағыдай жұмыс жасап көрмегеннен кейін ол дос болған айтты да, сен істей аласың ба деген деп. Сосын енді желание бар ғой, желание болып тұр. Жаңағы Америкаға барудың бір қатты желание болғандықтан сол жаққа ақыры бірге баруға Алакөлге бел болдым. Сөйтіп жаңағы университетті бітіре салып, защитаны қорғай салып, бірден ұшып Алакөлге кетіп қалдым. Жаңағы немен. Алакөлге барып, сол жақта үш ай бойы таңертең сағат 7-ден кешкі сағат 12-1-ге дейін жұмыс жасадық. Кәдімгідей былай айтқан кезде ат болып пахать еттік сол жаққа барып. Үш ай бойы? Үш ай бойы жұмыс жасадық, тоқтамай жұмыс жасадық. Ол сол уақыт сол Алакөлде жүрген кезде сол Қытайға бара алмайтын да белгілі болды, уже болды, уже Қытай байрақтан кетті. Екінші вариант енді сол Америкаға кету болды ғой. Біз ол кісі жақтамыз. Сендер де сол жақтасыңдар и... Хабарластыратынбыз, иә? Хабарласып, бір хабарластырамыз, енді сол жерде қызық жері. Жаңағы Алакөлде жұмыс жасап жүрген кезде бір күні өзің звондадым. Дастан сенші жаңағы атай, сен Америкаға келейін деп тұрып, Қытай қаласы Америкаға барайын деп тұрсың. Сен құттықтайын деп сөйтіп, не болып қалды дедім. Сосын айтасың, мен сені түсімде көрдім, үшін түсімде екеуміз Америкада арбы жүріп жүр екенбіз деп өзің айттың ғой. Иә, иә. Негізінен түстерім алдамайды, шыны керек бар ғой. Сондай түс көрсем келеді. Біз өзіміз баратын кезде сондай болған. Шыны керек. Сондықтан мен білдім, енді әрине бірінші Құдайға аян ғой. Содан кейін жаңағы азандап айтқаным ғой, бір жағынан әрине мотивация тоқ беріп қой үшін. Мен саған айтып қалған сөздер случайно Тажикстанда жүріп жүрген жоқпыз ғой біз, или точно Америкада жүріп жүрміз деп. Сөйтіп ол да бір кішкене шыны керек бір не болды. Сенім береді. Сенім берді да шыны керек адамға, поддержка болды да енді. И сөйтіп Алакөлде үш ай бойы жұмыс жасап келіп, $1,500 жинап алып келдім. Күзде келіп соны тапсырып. Иә. Жинап алып келдім, ақшаны жинап келдім жаңағы енді Алакөлден. Сол сүйреп тұрған Алакөлдегі жаңағы акцент жұмыс жасап жүрген кездеріміз. Сонымен сен бардың, шамамен октябрьде бардың, иә? Иә, мен сентябрь бойы документ жинадым.
ол уақытта кішкене сәл процесс сәл жылдам еді. Қазір бізде емес, енді қазір пандемия уақыты. И сөйтіп бір ай бойы дарпыз. Бір жарым айда бітті негізі. Иә, бір жарым айда бітті. Октябрьдің ортасында мен визаға кірдім. Ал Америка. Ал енді Америкаға я бармай жатсам, жаңағыдай алып көздік бүкіл ақшамды алдым да, жаңа 1.5 жыл бәрін түгел салдым агентстволарға. Үйден алдың да? Иә, үйдегілер виза алмай жатып сол бірінші сол алагөлде ақша салдым. Одан кейін үйдегілердің долларды алдым, сөйтіп 2.5 долларға жұмыс жасаған болдым мен кезінде. Сөйтіп алагөлге визаға тапсырдым. Визаға тапсырған кезде шын керек кішкене қобалжу болады дейді ғой, іште қобалжу болды, бірақ бүйтіп сәт минутты деп ойлаймын өзім. Жақсы ол кезде әйтеуір образға кіріп алғанбыз, костюм шалбар киіп алғанмын, жаңағы велосипедпен енді сонымен тапсырдым. Енді қазақ сөз бар ғой, бақша ма, бақша ма дейді. Бұл жерде жаңағы бағанадан бері достар сіздерге детальды бәрін түсіндіріп отқан себебі дастан әрине сіздерге көбінесе бізді көретін жастар, өзіміз қатарлы болуы мүмкін, немесе енді бауырларымыз болуы мүмкін, иә, мысалға ажырасып күн көреді ғой былай айтқанда, сол кісілерге мотивация болсын, тоқтатып қалмасын, мысалға жаңағы талпыныстарына бір себеп болсын деген ниетпен бәрін айтып отыр ғой. Қарасаңыздар дастанның ешқандай артықшылығы, артық формуласы жоқ, менде де сондай. И бүкіл адамдар да енді барлығында бірдей ғой, жаңағы 12 мүшені тең береді Құдай, иә. Сондықтан көрдіңіздер өздеріңіз, мектепті қатты бір онша жақсы оқымаған, көрсетті бәрін, түсіндірді. Университетті тоже сондай. Енді бізбен мысалға қатар оқығандар да қызымен оқығандар болды, иә, бес келтіргендер болды, бірақ ол нәрсе ештеңе шешпейтінін көрсетті ғой мысалға. Сондықтан тек қана талпыныс керек, өзгеріске жаңағы дайын болу керек, қалау керек, еңбектену керек. Еңбек бәрін айналып келіп жеңбек дейді ғой, сол нәрсе ғой. Иә, иә. Ал Америкаға барғаннан кейін қандай чувство болды, соны айтыңызшы. Америкаға барған күні мен түстің. Түскен күні ма? Мен күтіп алдым. Жоқ, иә, түскен күні шыны керек. Жоқ. Ең бірінші маған қызық нәрсе ол шыны керек қара нәсілділер болды енді өзім үшін. Өмірімде көрмеген ғой. Қараларды көріп, жаңағыдай әртүрлі ұлттар көріп, ең бірінші түскен кезде өзім андай впечатление болды. Жер жүзінде егер жәннат бар болса, ол Америка шығар деген ойлап едім шын керек. Өйткені бәрі андай условия дейді ғой, жасалған адамдар бар, иә. Бірден ауыра басқан самолеттен ұшып келе жаттық қой. Сол кезде өзім самолет ұшып баратқан кезде бүйтіп самолет бүйтіп барып қонды да, бүйтіп біз немеше кішкене ендеше. Иә, қонған кезде сіз нью йоркты көрді ма, ахеттен көрмеген кезде ана жерде кәдімгідей шок болып қалдым, шын сенбей қалдым да, өзім таңғалып қалдым. Оларды қатты сезінбедім самолет келіп жатқан кезде ше. И первое впечатление сол бірінші мысалы басқа өзге неше түрлі ұлттарды көрдім, сол маған қызық болды. Одан кейін біздегі мектепте оқып жүрген ағылшын тілі бар ма өзің айтып тұрсың сөздің аузында, иә, қара нәсілділер дедің ғой, оны қазір келеміз оған. Иә, келін алып келейін деп қазір оған келеміз, пока тер. Сонымен бірінші впечатление сол басқа әлемге түсіп кеткен бірден түсіндім. Басқа әлемге, басқа мүлдем басқа мировоззрение болып жатқан кезде сондайға түсіп кеткен. Адамдардың қарым қатынасқа қарым қатынасы мүлдем бөлек болды. Күліп қарай, иә, күліп қарауы сенімен қарым қатынас ол түсіну маған басына түсініксіз болды шыны керек. Күлмесең біртүрлі өзің кінәлі сезініп қаласың. Одан кейін біздегі енді қарап отырсаң, біздегі киімге қараймыз, адамның бізде материалдық тұрғысынан жағдайына қараймыз ғой. Бірінші келіп түскен кезде мен таңғалғаным, жаңағы аэропортта кетіп бара жатырмын ғой, бір шалды көрдім, басына кепка киіп алған, үстінде жаңағыдай көйлек, көйлегі бар, бұтында шорты, аяғында жаңағы колготки сияқты носки тартып алған, ұзын қылып ше, бұтында еще кроссовки киіп алған да. Аз америкалық стиль ма? Иә, американский стиль да, но вообще сен де америкалық стильмен бар. Сөйтіп сол таңғалған бірінші ең бірінші впечатлениесі аэропорттан түскенде сол болды менде шыны керек. Андай ғой, бір талай көзімді көрді ғой мысалы, ескі киім киіп алады да, ивандай бір жұпыны дейді ғой, солай кетіп бара жатуы мүмкін, бір адам кіші жігіт болуы мүмкін, үлкен кісі шал болуы мүмкін. И брата спортивный жаңағы суперкар дейді ғой, соған алып тұрады да спокойно кетіп тұрады ма? Сол ол жақтан да, иә, бәрін енді қарасаң тең, иә, қарасаң біреу мен артықпын деп тұрған жоқ та, капиталап тұрған жоқ. Сосын біздегі старбакста жаңағы бізде адамдар енді типа елікті адамдар ішеді ғой бізде, иә, ол жақта бомбыжы болсын, кім болса да ішіп жүре береді да. Бізде де шіркін сондай қоғам болса, иә, иә, өте жақсы болады. Жетеміз деп ойлаймын бұйыртса, америкаға барып келген кісілер көп болса сол системаны алып келеді ғой, жақсы шығар. Ал Америкаға барам деген адам жалпы нені ескеру керек, нені білу керек? Америкаға барам деген адам, мен ойлаймын, ең бастысы қорықпау керек деп ойлаймын. Ешнәрседен қорықпай, Қазақстаннан, жаңағы Қазақстанда жүріп біз ойлаймыз ғой, Америкаға барамын, солай аш қалып қоямын ба, жақта өмір сүре алмай кетемін ба деген, олай емес шыны керек. Өзім өмірде 2.5 жыл болғандықтан ол жақта
өмір естіппін, Америкаға барып, бір ашқалып қалды деген сияқты нәрсе. Сол себепті олем ең бастысы қорқу болса, тапсыз ең бастысы желание керек қой, негізі керек. Желание керек и ары қарай жаңағыдай өзіңіз инвестиция сала білсе и тәуекел ете білсе болды. Осысын андай нәрсе ғой. Негізі кім тәуекелшілік ете дейді, Құдайға сенетін адамдар тәуекелшілік ете дейді. Яғни әрекетін жасайсың. Берекетін Құдай береді дейсің де, бұлайтын кезде Құдайға тапсырасың. Иә, шын мәнінде. Мысалы, бәріміз енді бардық, барсын басына қиыншылықтар болуы мүмкін, үйренсе алмайсың. Бірден мысалы, адаптация өтіп кету қиын болады деген сияқты. Бірақ дегенмен де, артынан жаңағы бәрі жақсы болды ғой, енді шын керек, иә. Қазақ камере деп камерға келсек. Қалай болды камерге отырған кезде? Камерге отырған кезде шын керек өзім Қазақстанда. Аға, мұның енді әкем машинасында тұрып жүрген, бірақ шын керек өзім камерге отырып көрмедім ол кезде. Айдап көрмеген. Айдап көрмеген өмірде. Сөйтіп екеуміз бірге бардық, сол жерде машина алуға. Иә, тоқтар деген байекеміз бар, сол кісіге барып машина алған болдым, арендаға жігеріміз өзі маған машина камера алып берді сол кезде. 2017 жылдары 50-й дейді ма? Бізде 50-й дейді ғой, 2014 жылы машина ғой деймін. Сөйтіп отырып бір салондағы машинаға отырғандай болып шын керек, ең алғашқы впечатление. Астан мәс. Камерада. Камерада отырғанбыз, келесі Америкадан келесі. Жаңағы ана жақта класстастарым, достарым таңғалып тұр, дәл уже машина камерада отырғансың ба деп ше жаңағыдай. Сол алғашқы машина сол камера болды отырған. Жақсы. Ал сен бардың, қандай экзамен бардың? Және де адамдар қандай экзамен бару керек жастар? Мен не үшін? Жалпы өзі бізде распространение екі түрі бар шығар виза негізі. Туристический мен студенттік. Мен сол студенттік визамен бардым. Елдің бәріне ұсынатын ол студенческий визаның бар ұсынамын, себебі мен де дейсің да. Өйткені енді туристік виза мен студенческий визаның айырмашылығы туристический визамен 6 айдан артық жүре алмайсың Америкада. Ал студенттік жаңағы визамен 5 жыл жүрсең де 10 жыл жүрсең де негізі өзің жүре бересің, өзің білесің. Қалаған сол жаққа білім аласың. Жаңағы елдер ойлауы мүмкін, барған кезде бара салып жаңағы бір геометрия елімен деуші еді жаңағы астрономия оқып кетеді деп, ондай емес. Кәдімгі языковый курс, тілді курс бізде Қазақстанда жаңағы оқу оңай, иә? Иә, оқу өте жеңіл. Аптасына 18 сағат. Аптасына 18 сағат қана обязывать етеді, аптасына 2 рет оқуға болады, болмаса гибкий уақыт, иә, еркінге бөл. Қалған 5 күн бойы жұмыс жасайсың. Оқу ақшасы қанша сонда? Оқу ақшасы енді мен екі қалада тұрдым ғой. Бірінші бір жарым жылда Чикагода тұрған кезде, Чикагодағы оқу ақысы менде $300 болды. Иә, $300 болды. $300 болды. $300 болды. Тейлорда. Иә, Тейлорда $300 болды. Бірге барып кеттік. Иә. Сан-Францискода $500 болды оқу. Бірақ оқу ақысы сол жақтың қаланың меркасымен есептелінеді. Мысалы, қанша күндік жұмыс ақысы деген, мысалы, ол жерде бәрі жұмыс істеп оқиды ғой. Яғни, баратын адамның қорқыныш болуы мүмкін. Оқу ақымды төлей алмай қаламын ба деген. Яғни, ол жақта енді айына төлейді ғой. Айына мысалы енді орташа $400 дейік, ал ол қанша күнгі мысалға жұмыс ақысы сол жерде жұмыс істеп жүрген адамдар? Жоқ, енді оқу жаңағыдай енді $300 төлеген болсам, оның 2 күндік жұмысым ғой. 2 күндік жұмысым? Иә, бір ай оқу жауан, иә? Иә, 2 күндік жұмыс ол бір ай оқуды полный жауып тастайды ғой. Иә, достар, сондықтан қорықпай ақтап берсеңіздер болады. Иә, жақсы. Ал ол жақта айтпақшы қандай жұмыс істедің? Машинамен байланыстырайық. Машинаны негізі алу себебіміз, камерада алу себебіміз, ішінде 50 емес ол не істеу үшін, доставка істеу үшін алдық. Машинаны доставка істеу үшін. Депутаттар не еді, ол жақта доставка істей ма? Доставка істеу үшін, ол жақта такси істеу үшін. Курьерлер, такси істеу үшін, көмесі камерада. Доставка жасадыңыз, таксовка дейді? Ең бірінші ол айта кете керек кішкене. Жұмыстағы доставка постмедицина аталады, яғни біздегі Glovo дейді ғой бүгінгі таңда Қазақстанда қазір Glovo, Wolt, иә, сол сияқты Яндекс жаңағы тамақ таситын не сияқты, ол жақта постмедиц деген приложениемен жұмыс жасадым. Жаңағы заказ аласың дейсің, ол даже тіл білу керек емес даже мүлдем. Тіл білмей ақ басында соны доставкамен істедім. Ал қаланы үйреніп жол ережесін біле бастағаннан кейін американдық қиып көлік жүргізу куәлігін алдыңыз, иә? Мінекей көлік жүргізу куәлігін алып тастадым деп салып қойсақ болады. Так, иә, одан кейін таксовка жасадыңыз. Одан кейін, иә, бірінші доставка істедік, доставка істеп алғаннан кейін, біраз уақыттан кейін таксовкаға көштік. Жаңағы біздегідей Яндекс бар, бізде жаңағы Интрайвер сияқты, ол жақта да Убер Лифт деп аталатын несі бар, приложениелері бар. Солар арқылы біз таксовать етіп бастадым. Чикагода негізі основной жұмысым сол таксовкамен болды көп жағдайда. Одан кейін сізде болды трак. Трак дегеніміз, яғни фура дейміз ғой достар, иә? Дальнобойщик болды бұл кісі. Мінекей. Ол иә, дальнобойщик. Осы туралы айтып берсең, ол жерде қандай опыт болды, ол жақта дальнобойщиктер жаңағыдай камаз айдайтын кісілер, былай айтқанда, иә? $30,000, $20,000 табады дейді мысалға.
фирмаға істейтін кісілердің өзі 10000 доллардан көп табады дейді мысалы. Сондықтан бұл жердегі опыт, осы жерде тапқан ақша соны айта кетсең. Первый опыт маған енді жаңағы дальнобойда шынымен елдің бәрі көп ақша табады деген негізі дальнобойшы болды. Көрдім де өзім көрдім. Өзім арнайы школасын оқыдым, арнайы курстарын өттім. И осы жердегі қанша уақыт болды менде? Бір екі ай ма шайда айтады негізі шын керек. Шайда жұмыс жасадым. Дальнобойдың ең өмірдегі самый қалайтсам болады. Ең бір қиын бір кошмарлау момент дейді ғой, сол кошмарды сол жақта қалды негізі шын кішкене. Каком-то мере. Неге десеңіз жаңағыдай өзім есімде болса, неде Айова мен Висконсин штатының жолында кетіп бара жатқан жолда шторма түсіп қалдым да. Штормда қарай суық штат болсаң болады ғой. Иә, қыстың кезі. Мен шығып қыстың кезі шықтым да. Негізі айда үйренгенге үлкен КамАЗды ол қыстың кездері негізі жасын кездері дұрыс. Бірақ енді әрқандай жұмыстың енді өзінің тәуекелі бар, тәуекелі бар, бірақ ақшадан да жақсы табатын шығын ғой өмірге. Иә, онда онысы рас шынымен өзінің тракын, өзінің КамАЗын болса, айына 25-30 мың доллар табуға точно болады. Бізбен енді 10 миллион теңге ма? Иә, 10 миллион теңге шығар біздің есептегенде. Кеттік достар, бар КамАЗды дейік. Жақсы. Аха. Жалпы жастар енді көбінесе бізде Америка жұмыс істеу үшін барып жатады, басқа үшін барып жатады. Мен бірақ үнемі айтып жүремін. Бір нәрсені жастар, бізде өмір сүру үшін, жақсы өмір сүру үшін, Қазақстан елімізде толыққанды өмір сүру үшін, жалпы сапалы өмір сүру деген ұғым бар, солай өмір сүре алу үшін айтылады, не айтамыз, то есть не шетелге кету керек, немесе кәсіп жасау керек деп келісесің ғой? Иә, келісемін, жасап аламын. Сол үшін де шетелге бардың, иә? Сол үшін де мен де шетелге бардым. Қазақстан жастары сол үшін барып жатыр ғой. Бірақ бұл жерде бір нәрсе бар мысалы. Көбісі ойлайды, тағы да бағанағы сияқты стереотип бар жаңағы енді халыққа кеңінен таралған. Сол жаққа барса мысалы қалып қояды, ұзақ уақытқа Қазақстан келмей қояды деген сияқты. Ондай болуы мүмкін ба жалпы? Келу келмеу ықтималды қаншалық? Немесе 10 адам барса оның қаншасы келеді, қаншасы келмей қалуы мүмкін? Ол енді адамның өзіне байланысты, өзі решение қабылдайды ғой негізі. Мысалы менің жағдайымда мен Америкаға барып ол жаққа қалуды көздеген жоқпын. Сол себепті олай ұзақ уақыт. Бірақ ұзақ уақыт болған нәрсе 2,5 жыл деген аз уақыт емес деп ойлаймын өзім. Былай ол жақта қалып қойып жатқан адамдар болды. Бір примерно шамамен айтсам, негізі түтін түнінде қайтып келеді ғой бәрі. Анау қазақ сөзі бар, ат айналып қазан табады. Иә, ат айналып қазан табатыны рас шын. Ол иә, мен де солай ойлаймын негізі достар. Ол жақта бәрі түпкілікті ешкім тұрып қала алмайды. Өйткені ол біздің еліміз, біздің жеріміз, біздің отанымыз емес қой. Анау айтатын еді ғой, қазақтың жалғыз ғана отаны бар, ол тәуелсіз Қазақстан деп. Сондықтан 5 жыл тұруы мүмкін, мысалы ары кетсе 10 жыл тұруы мүмкін, бірақ түнде не істейді? Қайтып келеді. Тым болмағанда 10 адамның 9-ы 8 келеді дейтін ойлаймын. Өйткені біздің достарымыз қалай қайтып келе жатыр ғой мысалға. Қайтып келе жатыр. Сондықтан ол жағынан уайымдансақ болады деп ойлаймын. Мынау мен шығып барған кезде, иә? Иә, шығып барған момент 2017 ма? 2018-дің февраль дейді ғой. Ақпан. Сол кезде кішкене андай чувство болды дейді ғой, что жалғыз қалдым деген сияқты. Кенже кетіп қалды мысалы Америкадан. Емен қайтып кетті мысалы, иә? Мен кенже мен келген бетте бір аптадан қайтып кетті ғой Америкаға 2017 жылдар. Сентябрь. Сен уже 2018 уақыт қой, иә бұл октябрь. 2018 февраль. Февраль айы. Иә, сол кезде шыны керек өзің кетіп қалдың, кенже кетіп қалдым. Одан кейін өзім бір жалғыз сезініп қалдым. Сыртта қалып кеткен жоқ па? Иә. Сыртта жалғыз өзің, өйткені енді бәрібір дегенмен бәрі басқа елде жүргеннен кейін өзің бір қасында бір поддержка дегендей боласың ғой. Бірақ уақыт өте келе өзі бір еріп кетеді екен салғанда. Одан кейін айналып кеп кенжеге балды қайтқан Америкаға. Одан кейін одан бөлек біз балалар болды, қырғыздармен тұрдық, қазақтармен де тұрдық. Ол жақта енді комьюнити бар ғой. Так, сен Чикагода бір жыл тұрдың, иә? Иә, Чикагода бір жарым жыл тұрдым. Бір жарым жыл. Бір жарым жыл. Сан-Францискода? Бір жыл тұрдым. Бір жыл тұрдым. Ровно бір. Ал қанша штат көрдің? Жалпы енді мен білемін біздің достарымыздың арасында немесе біз жіберген кісілердің клиенттеріміздің арасында деймін ба, мен білетін адамдардың арасында көп штат көрген адамдардың бірі сен. Бірегей даже. Иә. Қанша штат көрдің? Бір енді 50 штат болса, сон бір 30 шақтың араласын көрдің, иә? Көбінесе жаңағы КамАЗдың арқасында ғой. Иә, КамАЗдың арқасында, өйткені дальнобой жүргеннен кейін бүкіл нелерді жалпы Американы аралайсың. Иә, аралай бересің. Бүкіл табиғатын көріп шыққандай айталамын Американы. Былай қала жағын есептесек, негізі Сан-Францискода, Лос-Анджелеста, Сан-Диегода болдым, Чикагода тұрдым. Лас-Вегаста болдым. Милуокида болдым. Иә, Милуокида болдым. Лас-Вегаста. Бір енді бір 10 шақты қалада болдым деп айтқан шығар. Техаста болдым, Сан-Антонио қаласында. Үлкендік кішілі, иә? Иә, үлкен кішілі есептеймін. Қайтадан барғың келе ме? Көруге, көру үшін. Иә, қайтадан барып. Сағынасың, иә? Иә, негізі бәрібір бір барған адам, бір дәмін көрген адам, ол қайтада бара бергісі келеді ғой. Барып көріп әдемілікті мысалы. Енді тұрып қалу үшін емес әрине сол жақта. Иә. Саяхаттап қайту үшін. Саяхаттап, иә, шынымен де өйткені ол жақтың қоғамы басқа ғой, адамдары бөлек, адамдар өте вежливый. Жақсы бір андай
инсайт алып қайтуға болады жалпы күшті бір тәжірибе алып қайтуға болады уже барған сайын мысалы иә көзің керегін алып қайтуға болады ғой иә конечно әлбетте ол адам үлкен мировоззрениесін өзгертеді ғой ал мынандай ғой ол жерде оқиды қандай оқу оқып жатыр жалпы тіл курстан баса и қандай жерлерде жұмыс істеп жүрген адамдар бар мысалы мен бірінші адамдарды білемін фейсбукта гуглда жұмыс істеп жүрмін өзіміздің қазақтар тағы бірнеше адамдарды білемін жақсы университеттерде оқып жүрген мысалға топ қандай адамдарды білесің мысалы өзің қандай адамдар болды болмаса бізде енді қазақтардан айтатын болсақ көбісі адамдар жұмыс болғаннан кейін әртүрлі жұмыс жасайды ғой бірақ шынымен де менде фейсбукта гуглда істейтін балалар болды дастархандас болдық сан францискода жүрген кезде иә өйткені сан франциско ол жалпы ол жақты беария деп аталады яғни пало альто бар жаңағы пало альтодан қалалар бәрі бірдей силикон вали иә силикон долина деп атайды бүкіл жалпы сол районда и сол фейсбук жаңағы гугл бар ютуб бар бүкіл айти проекттер бүкіл ірі компаниялар сол жерде ғой сол жерде иә үлкен өте қымбат осы жерде бір қызық бар дастан жаңағы тұрған ауданда тіпті дастан тұрған көше деп айтсам болады ютубтың офис болған үш қадым жер барғаннан кейін бір 10-15 күннің ішінде жаңағы байқамаған ғой өйткені жұмыспен тіркелген жоқ сосын балаларым сұрады не деп сұрасың анау неге ютуб деп жазып тұр деген сияқты иә неге ютуб жазып тұр деген ғой жеті жақта жазып тұр сөйтсем айтады ғой ютубтың орта несі ғой штаб квартирасы дейді хед квартира дейді ғой штаб квартирасы ғой сөйтіп гуглға жаңағы теріп ютубты теріп қарама штаб квартира шынымен де сампунна қаласынан орналасқан екен иә и тура мен жанында орналасқансоң білмеген болып қызық жері енді жаңағы сұрағыңызға енді жұмыс жасайтын қазақтар әртүрлі жерде істейді шынымен фейсбукта да бар өзімнің туысқандарымда бар мына қазір келеміз соны жаңағыдай так что адамдар әртүрлі жұмыс жасайды адамдар жаңағыдай мықты мықты университеттерде стэнфорд сияқты университетте оқитын адамдар бар оқу жағынан адам әркім әртүрлі істейді мысалы мен өзім языковый курсты оқыдым магистратураға да түскен болатынмын бірақ оқуымды тоқтатқан болатынмын өзім бір белгілі бір себептермен қазақстанға қайтатын болғандықтан на самом деле ол жақта адам енді студенческий визамен барғанда оның артықшылығы қалағанша білім алады да тіл оқып жүре берсе болады немесе магистратураға түсе алады или бакалавр даже как минимум колледж оқи алады колледж американский колледждардың өздері кәдімгідей әлем бойынша бағаланады да ол жақтың оқулары мейлі кішкентай колледж университет болсын иә иә кішігірім болсын үлкен болсын ол жақта білім сапасы өте мықты ғой қандай қайда оқысаң да қайда дипломда көбінесе күшке ие болып келеді ғой иә үлкен күшке ие да сол себепті жалпы оқығаның дұрыс та сол иә мүмкін болса оқып алған дұрыс деп ойлаймын мен болмағанда ондай бір жылдық магистратура болады немесе андай бір 9 айлық 8 айлық курстар да болады бір мамандыққа байланысты иә иә болмағанда соны меңгеріп келсе енді үлкен пайда асады ғой былай айтқанда иә жақсы ал енді мынаған тоқталайық бағанадан бері осы кісілерді қазақстан алып келемін дейді ма жоқ әлде білмеймін енді үйлену ойында болды дейді ма сондай деген сөз қанша алып тастайын деп тұрмын соны енді бүгін точкасын қойсаң точка қойсаң ба негізі үйленген жігітпін негізі әйелім көрсе жоқ енді мына жерде үйленген жоқсың ғой жоқ біз бойдақ едім ғой бойдақ та жоқ дейсің бойдақ енді бір қызық болсын деп түскен болатынмын шыны керек қарағандыда чикагода группаласыңыз ба жоқ әлде жоқ группалас емес подружка подружка да емес ана көлдің жағалауында жүргенмін сол кезде әйтеуір екі қара ағызып жүретінмін өздері соны айттым да сүйретіп кетті солар қалай айтады мен жаңағы халықаралық студент боламын деп сөйтедім сосын бірге түскен суретіміз болатын сол кезде күшті қыздар енді вкус жақсы жақсы анау мен группаластарым недегі жаңағы тейлор бизнес скул деген мектепте оқыдым чикагода иә сол жердегі курсты оқу барысында біз бірге түскен болатынбыз группаластарымыз жан жақтан жақсы күшті ал енді мынаған тоқталсақ жалпы америкаға бару өмірлік әр адамда бір өмірлік мақсат болады ғой иә принциптар мақсаттар мысалға иә сол немесе көзқарастар деп айтсақ болады қаншалықты әсер етті америкаға америка бару ма америка сапар жалпы америка жалпы шыны керек 100% болса 100% үлкен әсер етті маған өз басыма ол жаңағы біріншіден шыны керек мировоззрение дейді ғой өзіңді кім екенін танисың өзіңді тану дейді ғой өзіңнің қандай культураның адам екендігіңді өзіңнің тілің бар дінің бар жалпы өзіңнің қандай адам екендігін таныдым шыны керек салыстырмалы түрде өйткені әртүрлі ұлт көресің әртүрлі қоғам көресің сол себепті ойлаймын адамға ол үлкен өзгеріс алып келеді өз басыма үлкен өзгеріс алып келді маған ең басты нәрсе ол бір жағынан самостоятельность деген нәрсе келеді де өзім жаңағыдай бастапқы барған кезде шынкенде үйде жүрген кездемен америкаға барған кезде маған жауапкершілік деген нәрсені самостоятельно өз өмірің өз қолыңда екендігін үйретті үлкен нәрсе көрсетті да өйткені мынандай ғой достар негізі әр мысалға әрине шет жерде жүрген бір жағынан кемшілік тұста бар ешқандай туысқан ешкім болмауы мүмкін иә иә жақының бәрі осы жақта елде болуы мүмкін бірақ өзіңе жауапкершілікті алып өзің жаңағы самостоятельный дейді ғой жаңағыдай өзің
жеке адам болуда, жеке тұлға болуға үйретеді былай айтқанда, иә? Иә, сол жағынан. Жақсы, ал о жақта кіріспе шығыстың арақатыңыз қандай? Бұл енді біздің көрермендерімізді қызықтыратын сұрақ деп ойлаймын. Яғни қанша кірісі бар, қанша шығыс болады екен айына? Ол жұмысқа байланысты, жұмысқа байланысты менде да. Мысалы жаңа айтып кеткен минимум есеп. Минимум есептесек, енді жаңағы таксист бастап немесе орташа. Иә, енді орташа есептесек, таксистер орта жалақысы мысалы Сан-Францискода мысалы 6000 долларға дейін табуға болады, 6000-7000 долларға дейін табуға болады, деп. 6000 доллар. Сан-Францискода бірақ статистика шығынның өзі тоже солай, шығынның өзі 3400 доллар болады. Шынды айтады. Иә, шынды 3400 доллар болады. Ал Сан-Францискода да, ой, Сан-Францискода болса, Чикагода болса, табыс 5000 доллар болуы мүмкін, бірақ шығын 2000 долларға болуы мүмкін. Арете. Иә, оны түсіндіріп кетейін, что ол жаңағыдай Сан-Франциско біздің Алматы сияқты, ал Чикагоны примерно бір біздің қазақстан, Шымкент жақ па, Қазақстан. Иә, Шығыс Қазақстан болып, Семей жақ болуы мүмкін, Павлодар болуы мүмкін. Сол сияқты. Ол жақта жаңағыдай табыс жоғары болғанмен шығындар үлкендеу болады. Мен ондай, бірақ шығыннан қорқып келе жүрте ойлаймын, өйткені мысалы менде Аргентинаның жағы болатын шығын. Өткенде Жанат деген ағамызбен сұхбат болды, ол сонда мен 1000 долларға тұрамын дейді. 1000 долларға. Иә, жеткіземін бәрін дейді да. Ол жерде енді екі ақшаң бар негізі жаңағы көзге көрінетін шығын, иә? Иә. Біріншіден оқу ақы. Оқу ақысы оның өзі екі күндік жұмысы ма негізінде? Иә. Ал одан кейін бізде шығын бар, бұл квартира. Квартира. Проживание дейміз ғой. Квартира. Сонда екеуін қосқанда 1000 доллардай болады ғой. Негізі болады ғой. Иә, негізінде. Ал тамаққа бір 5-600 доллар жеткізуге болады ғой. Негізі адам өзіне байланысты. Өзіне байланысты, иә. Мен айтайын дегенім сол нәрсе да. Егер үнемдейтін болсаңыз, 1500 долларға да жақсы тұрып болады ғой. Жалпы. Иә. Иә. Мен Сан-Францискода тұрамын. Анау айтпақшы Жанат деген ағамыз сол Лос-Анджелесте тұрады, бірақ 1000 долларға тұрады екен. Мен таңғалдым, 300 доллардың квартирасын тауып алған. Сабағы бір 200-300 доллар ма сондай тұр. Сонда 1000 долларға жетпес неге тұрамын? Десе табуға болады ғой, ол жағын проблема емес негізі. Жақсы, жақсы. Ал әр нәрсенің басы бар, аяғы бар дейді. Енді сізбен жаңағы сұхбаттасқаныма қуаныштымын. Мына жерде енді мотивация болсын деп жаңағы біз көрсетіп жатырмыз ғой. Көрермендерімізге, жастарға. Один дома ғой? Один дома. Біріншісі. Бірінші сериясы кімде? Алматыға келіпсіз ғой. Алматы. Жақсы. Так, енді әр нәрсенің басы бар, аяғы бар, достар. Сұхбатымыз да осымен тамам болсын. Көп сөз көмір дейді ғой қазақта. Сондықтан аяқтасақ. Ал Дастан мырза, қандай кеңес бересіз енді Америкаға барам деуші, жалпы өмірін өзгертемін деуші жастарға, талпынып жүрген жаңағы бауырларыңызға? Оларға айтатын нәрсем, ең басты нәрсе адам шынымен де тәуекел болу керек деп айтамын. Тәуекел болмай ешқандай результат болмайды. Оны жаңағыдай айтып кеттік қой өзіміз оқиғамызда, что ол үшін бір одаренный болып, ерекше бір туылып, бір мықты болып керек емес жаңағыдай. Ол үшін тек қана желание керек деп ойлаймын. Бірінші адам өзі тәуекел жасай білсе, өзінің қалауы болса, иә, қалауы болса, желание керек. Желание. Тәуекел болу, тәуекелші болу керек. Талпыныс. Талпыныс керек. Өз-өзіне қаржы құюдан, жаңағыдай өз-өзіне инвестиция салудан аян болу керек деп ойлаймын. Сол кезде? Иә, сол кезде результат болады. Өйткені мен деген жаңағы мектеп кездегі грантқа түсуім болсын, ағылшын тілінің аяғы астынан жаңағы айттық қой, оқып кеттік мысалы, сол 6-7 айдың ішінде мысалы меңгеріп кеттік мықты. Вообще айтамыз. Және Америкаға баруымыз, оның бәрі бір кездейсоқтық деп айтуға келмейді да. Өйткені бір нәрсе осы кездейсоқ деп айтуға болады шығар. Бірақ екі-үш нәрсе болғаннан кейін. Қаншама отказдар? Иә, қаншама. Яғни қаншама отказдар бар, неудачалар жатыр да артында шынымен де. Ол қазір айтып жатқан жеңіл болып көрінгенмен, шын сол уақытта өте бір ауыр дейді ғой сол моменттерде. Бірақ содан наоборот тайм болу керек деп ойлаймын. Отказдан құтылып болу керек деп ойлаймын. Наоборот, отказ алған адам мықтырақ болып одан кейін. Айтатын едім ғой, не нәрсе бізді өлтірмесе, сол нәрсе бізді мықтырақ жасайды. Негізі отказ көп алған адамдар өмірден көптеген таяқты көп жеген адамдар ғана тек қана успешный болады деп ойлаймын. Иә, ол жағын келісуге болады енді шынымен де. Так, онда достар түсінікті ғой, иә? Енді көп сөз көмір дедік жаңа. Талпыныс керек адамға, жауапкершілік ала білу керек, өзіне инвестиция салу керек, шынымен қалау керек жаңағы жетістік деген нәрсені, жақсы өмір деген нәрсені тоқтамау керек, қайтпау керек сол кезде жалпы адамда бұйырса бәрі болады ғой. Конечно. Бізде енді толық болдық деп отырған жоқпыз, Дастан мырза да сол. Бәріміз сол өмір деген жаңағы өзендеміз. Кім қатты жақсы еңбектенеді, сол енді өзіне тиесілі нәрсені алады ғой. Сондықтан қанатыңыз талмасын. Қазір енді әріптес болып жатырмыз. Иә. Бірге жақсы жұмыстар жасайық, жақсы жобалар жасайық. Адамдардың, жастарымыздың шетелге баруына бірге себепкер болады дегім келеді командамызбен.
Сол, тастан, онда, тастан мұрза. Көп рахмет сізге. Спойлер. Тек сәттілік керіп осына. Жақсы.